Geosayasi жағдай әлемдік инвестициялық картаға да өзгерістер енгізді. Қазір шығанақтағы ең бай алтылықтың қаржысы Орталық Азияға қарай ауса бастады. Осы орайда бүгін Ташкентте Орталық Азияның араб елдерімен ынтымақтастығы талқыланған жиын өтті. Отырысқа қатысушылар серіктестіктің ұтымды тұстары мен шешілуі тиіс мәселелерді талқылады. Еліміз арабтарға не ұсына алады? Бұл келіссөздердің Қазақстанға берер пайдасы қандай? Сан сауалға жауап Маржан Жұмабайдың материалында. Күні кеше 11 мемлекеттің басшылары жиналған Орталық Азия мен шығанақтағы араб мемлекеттерінің ынтымақтастық кеңесінің саммиті өтті. Енді халықаралық жиында алға қойылған міндеттерді орындау керек. Сондықтан бүгін Орталық Азия мен араб елдерінің Өзбекстандағы елшілері бас қосты. Дипломаттар әңгімені өңірдің географиялық әлеуетінен бастады. Развитие Транскаспийского. Қазақстан Транскаспий халықаралық көлік дәлізінің әлеуетін арттыруды көздеп отыр. Осы бағыт арқылы 2030 жылға қарай жыл сайын 500 мың контейнерге дейін жүк жөнелтіледі. Оған қоса солтүстік оңтүстік халықаралық дәлізін дамыту қолға алынып жатыр. Қазақстан, Түркменстан, Иран темір жолы тағы бар. Бұл бағыт шығанақ елдеріне шығатын ең қысқа жол. Логистикадан бөлек арабтарды Орталық Азияның ауыл шаруашылығындағы мүмкіндіктері де қызықтырып отыр. Шығанақтағы алтылықтың сұранысын өтеу үшін біздің өнімдер органик пен халал стандартына толық сай болу керек. Обеспечение продовольственной безопасности. Қазақстан жақын арада шығанақ елдеріне 100 тауар түрі бойынша экспортты арттыруға дайын. Бұл 400 миллион долларлық сауда айналымы. Ал Орталық Азияның ауыл шаруашылығы саласындағы әлеуетін ескерсек, тараптар арасындағы тауар айналымын еселей түсуге болады. Осылайша біз аймақтағы азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ете аламыз. Парсы шығанағы елдерінің әлем экономикасындағы салмағы бөлек. Сондықтан ұйымға мүше мемлекеттермен серіктестік Орталық Азияның инвест климатын жақсарта түсері сөзсіз. Қазіргі геосаяси жағдайда әлем стратегиялық өзгерістерге мұқтаж. Сондықтан бүгінде араб мемлекеттерімен Орталық Азияның ынтымақтастығындағы жаңа деңгей басталды деуге болады. Егер алға қойылған міндеттерді толық орындай алсақ, қос тараптың дамуы үшін бұл мықты серпіліс болмақ. Соңғы жылдары араб елдері Өзбекстанның энергетика саласына қыруар қаржы құйып жатыр. Енді көршіміз өзінің туристік мүмкіндіктерін де барынша пайдалануға ниетті. Шавкат Мирзиёев Орталық Азияның бестігі мен шығанақтағы алты ел арасында визасыз режим енгізуді ұсынды. Бастамаларды іске асыруға бір жыл бар. Келесі саммит келер жылы Самарқандта өтеді. Маржан Жұмабай, Санжар Равшан, Атамекен Бизнес, Өзбекстан.